сәлеметсіздер ме? Асылзат Бегалықызының қымбатты тыңдармандары, арнама қош келдіңіздер. Әңгіме басталмас бұрын арнаға тіркеліп қолдау көрсете отырыңыздар. Сіздердің әрбір қолдауларыңыз мені шабыттандырады, қанаттандырады. Сіздерге Алланың нұры жаусын. Шолпан шоқтай қызарған кез, жарық дүниенің жанары оянған шақ. Іңә деп Құдай Қыдырға шекесі торсықтай сәби сыйлады. Әке болу қуанышына бөленген ол дәрет алып жүзін құбылаға бұрып азан шақырады. Аллаға шексіз шүкір айтты. Нәрестенің есімін Нұрбол деп қойды. Үйге шақалақпен бірге шаттық енген еді. Баласы атқа қонса, үйінде тақымын қысып отыратын анадан асқан мейірімді жан бар ма? Қанаттыға қақтырмай, тұмсықтыға шоқтырмай өсірген Бибісара Нұрболды күнде мектепке жетектеп апарады. Өзі сонда оқушылардың ішіп жемін әзірлейді. Баласының талантына тәнті болып, тәтті тағамын күнде береді. Ес біліп ержеткен Нұрбол бір күні анасымен мектепке бармауды ұйғарады. Себебі Бибісараның бір көзі жоқ. Арын ардақты анадан биік қояды. Достарынан ұялады. Олар сөзбен деп асханаға кірмейтін әдет шығарады. Жаратушыдан жалбарынып сұраған жалғыз баласы ойлаған ісіне бойламайды. Байыбына бармайды. Бәрібір тентектігін тастамайды. Бойын соқыр намыс кернеген бала анасын осылайша әбден әбігерге салады. Көшеде де бірге жүргісі келмейді. Ақша тауып баласының аст үстіне түскен ана байғұстың бұған жүрегі езіле түсті. Ұлының қашқалақтап жүргенін көрген сайын жалғыз жанардан жас парлайды. Амал не? Айтса зекіп тастайды. Кемшілігін бетіне басады. Себебін білмей ауыр сөз айтады. Осылайша әрбір тәулік жаңа парағын ашып өмір өте береді. Асханаға ағылған балдардың ішінен ұлымды көріп қалар ма екем деген үмітпен жалғыз көзімен есікке телміре қарайды. Үміті күпті, тағы жоқ. Бір күні баласының талабын білмек ниетпен сабағына қатысады. Рұқсат па қарағым, кіруге бола ма? Әрине, болады, кіріңіз. Баламның сабағын білейін деп келіп едім. Мына отырған оқушының анасымын. Отырыңыз. Осы кезде әр жерден мынау кімнің анасы, бір көзі жоқ екен деген сұмдық соқ сөздер еміс-еміс естіледі. Нұрболдың қабағы түйілі, екі беті ду ете қалды. Қос көзі анасын жаутаңдаған жалғыз жанарына тіке қадалады. Атып жіберердей ұстазынан ұялған болар. Ләм-лем демеді. Алайда ащы ыза кернеді. Өз терісіне өзі сыймай қайта-қайта бұлқан-талқан болды. Көп аялдаған жоқ. Есікті қайта кірместей тарс жауып кетті. Нұрбол ақшам намазынан ауысқан уақытта үйіне келіп назалы үнімен назын айтты. Бәйек болған Бибісара күні бойы аш жүрген баласының тамағының қамына кірісті. Артынан қалмай қойған Нұрбол ащы дауыспен ренішін білдіреді. Мама, сабаққа неге келесің? Мені масқара қылғанша асханаңда жұмысыңды істеп жүре берсең қайтеді? Саған осы не жетпейді? Түсінбей-ақ қойдым сені. Мен енді іздеп келме. Анасы соқыр екен деген сөзді енді естігім келмейді. Сенің қасында жүруге ұяламын. Маған жоламашы. Айтшы, неге соқырсың? Қайда сенің бір көзің? Сырын білсем бола ма? Байғұс Бибісара жалғыз жанармен тағы жылады. Еңіреді, егілді. Көзінен жас төгілді. Көкірегін ащы өксік кернеді. Шарасыздық па, әлде қорқыныш па, оны өзі де білмейді. Белгілісі жүрегінің түбінде бір құпия бар. Тағы жасырын қалды. Ана жүрегі тентек ұлын бұл жолы да кешірді. Кешір балам, сен не десең сол болады. Енді сені ренжітпеймін. Анаңның қателігін кешіре көр құлыным. Қоңыр қозым, сен ренжімеші. Сені жақсы көрем ғой. Кел тамағыңды іше ғой.
айналайын. Ана осылайша уәде береді. Сөзін амалға асырады. Баласына артық уайым қайғы туғызбауды көздеген еді. Ұлын енді қайта іздеп бармауды ұйғарады. Сыртынан дұға етіп, аналық ақ тілегін Аллаға жолдайды. Сағат сырғып, уақыт жылжып, Нұрбол оқуын аяқтап, мектепті үздік бітірді. Ендігі арманы қалада оқу. Сөйтіп, бір көзі жоқ анасын бір жола құтылуды көздеді. Алла пендеге мейірімді ғой, тілегін қабыл алып оқуға түседі. Сөйтіп қалаға кетеді. Уақыт өткен сайын сыртта жүріп, ауылда қалған жалғыз анасына бұрынғыдан да бетер суық қарайды. Айтқандай-ақ ақ сүтін беріп мәпелеп өсірген аяулы анасын мүлде ұмытады. Білікті маман болып жұмысы табады. Сөйтіп өзіне сүйікті жарын кездестіріп үйленеді. Бала сүйеді. Бірақ шешесі есіне де алмайды. Немересінің маңдайын әжесіне бір ескету ойына да келмейді. Тас жүрек одан сайын қатып қалған екен. Анаға деген мейірімі жылуы жоқ. Қала күз, жаңбыр сіркіреп тұр. Жігіт үйі мәз-мейрам. Бүгін оның туған күні. Отбасымен тойлап жатыр. Бір кезде есікті біреу соққандай болды. Туған күнді тойлаған топ аңтарылып қалды. Бұрын-соңды бұл үйге ешкім келмеген. Түн ішінде беймаза уақытта келген кім болады екен? Бәрінің көкейінде осы сауал. Жұбайы есікті ашып қараса, егде жастағы әйел. Бір көзі жоқ. Шошып кетті. Ойбай Нұрбол, келші. Бір қаңғыбас адасқан әйел келіп тұр. Нан сұрап тұрған сияқты. Сұрағын беріп жіберші. Қайтып бұл үйге келмесін дейді әйелі. Нұрбол шығып бала шағасымен есікке қарай аяңдады. Балалары да соқыр әйелді көріп шошып кетті. Бала шаға безек қақты. Сол баяғы байғұс соқыр ана ебін тауып, біреулер арқылы мекен жайын тауып, қалаға баласын іздеп келіпті. Нұрбол оған тағы да қабағын түйді. Жақтырмады. Жалғыз көзді анаға жақындап сыртқа алып кетті. Жеке сөйлесті. Мама, мұнда не істеп жүрсің? Неге келдің? Не керек саған өзі? Әйелімнің баламды шошыттың ғой. Артымнан іздеп келме деп едім ғой. Сен маған енді іздеп келмеймін деп уәде берген едің. Неге сөзіңде тұрмайсың? Үйге кірмейсің. Балаларымды тағы шошытасың. Қазір-ақ кет. Құлыным, балапаным, сонау жерден өзің деп келдім. Мені бұған өкінбеймін. Хабарласпай кеттің ғой. Еш болмаса телефон шалсаң нетті. Өздеріңді уайымдаумен шашымда қарды. Күндіз күлкімнен, түнде ұйқымнан айырылдым ғой, ботам. Сені үйленіпті деп естім. Балаң да бар екен. Үйге кіргізші мені. Немеремнің бетінен сүйіп кетейінші еш болмаса. Айттым ғой, жоқ деп. Кірмейсің. Bir көзің жоқ. Кішкентайларды қорқытасың. Әңгіме осы жерден үзілді. Екеуі де үнсіз көк аспан күңіреніп, ақ жауын анамен бірге жылап тұрғандай. Табиғатта тентек балаға кейіс білдірді. Періштелер де қайғы жеп тұрғандай. Күйеу анаға кеудесін керген баладан енді қайыр жоқ. Ана жүрегі оны әбден сезді. Үсті басы малмандай су. Амал жоқ. Келген жолымен кері кетті. Уақыт зымырап өтіп жатты. Нұрболға бір нәрсе жетіспейтіндей көрінді де, өзін мазалаған ой жанына тыныштық берер емес. Бойын мазасыздық билей бастады. Бар уайымы не де болса өз үйін көріп мауқын басу еді. Әрі ойланып, бері ойланады. Ақыры ауылға тартты. Алақандай ауылға кеп жалғыз жаяулатып үйіне қарай беттеді. Ақырын аяңдап өзі тұрған ескі үйге жетті. Шаңырақты бөтен егде әйел шаруасымен жүр. Нұрболжан, бұл сен бе айналайын? Үлкен жігіт болыпсың ғой қарағым. Бірден таныдым сені. Кіре ғой балам. Бұл жерде кім тұрып жатыр өзі? Мына үй тозып кетіпті ғой.
Эх, балам, деп ұзақ күрсінді әлгі әйел. Сенің хабарың жоқ екен. Анаңның қайтыс болғанына біраз уақыт өтті. Баланың көз алдына анасымен болған соңғы кездесу елестеді. Секундтарда санасына сан ойлар келді. Мұнда біз тұрып жатырмыз. Бибісараның саған берер деп аманат етіп кеткен бір хаты бар еді. Мен ашпадым. Өзің оқысың, жарығым. Қазір күте тұр, алып шығайын. Әлгі әйел төрт бұрышты бүктелген ақ қағазды Нұрболдың қолына ұстатты. Жігіт ештеңе түсінбеді. Бір белгісі жүрегі дүрсіл қағып, бойын әлсіздік биледі. Оңаша оқиын деп өзімен бірге алып кетті. Ашып қараса, анасының хаты еді. Балам, ботам, қарт кеудемді бір күн ажал аларына көзім жетті. Алланың маған осындай өмір бергеніне шүкір етемін. Ешқашан өміріме өкінген емеспін. Саған айтпай келген кеудемде бір жасырын сыр бар еді. Өзегімді өртеп барады. Ақыры өзіңе айтуға бел будым. Ендеше тыңда, жаным, балам. Сен ол кезде нәресте едің. Әкең марқұм сені қатты жақсы көруші еді. Екеуміз күн демей, түн демей өзіңе қарайтынбыз. Сені әрқашан еркелетуші еді ол. Қайда барса да өзімен бірге алып жүретін. Бір күні сені қалаға қыдыртып қайтайық деп жолға шықтық. Ажал адамның жанын бірде ерте, бірде кеш алады екен. Жол апаты әкеңнің жанын жалмады. Тағдыр екен. Мен жесір қалдым. Сені сол кезде өмірімнің соңына дейін аялап өтем деп ант су іштім. Жол апатынан мен де жеңіл жарақат алдым. Алайда сенің оң жақ жанарың қатты зақымдалып келіпті. Дәрігерлер көзіңді көрді. Қандай шешім айтар екен деп қатты үрейлендім. Балаңыз басынан қатты жарақат алған. Оң көз жағы көрмейді. Тезірек сау көз табыңыз, орнына соны саламыз, деді. Сол кезде дәрігерлер. Менің есім шығып, ет жүрегім дүрсілдеп кетті. Өзімді қоярға жер таппай кеттім. Балам, бақытты өмір сүрсін, көзі соқыр болып қалмасын. Менің сау көзімді алып, салып беріңіздерші деп дәрігерлерге шалындым. Міне балам, содан бері соқырмын. Содан бері тағыңым қайғы, кешім мұң. Өзіңді жалғыз көзбен көп ұялтсам, кешір мені, ботам, кешіре көр. Хатты оқыған жігіттің жүрегі аттай тулады. Көкірегін ащы өксік өкініш биледі. Іші удай ашыды. Қолындағы ақ парақ бір анасының, бір өзінің көз жасы жасқа шыланды. Бірақ бәрі кеш еді. Иә, кейуана өз баласының барлық кемшілігін дөрекі сөздер мен қатал мінезіне сабыр етті. Өйткені ананың ашуынан бұрын әрқашан мейірімі басым. Қанша жамандық көрсе де, зәбір шексе де, баласының бұл әрекеті әп-сәтте кешіре салды. Себебі ана жүрегінен мейірімді төгіп тұрады. Анаға мейірім, маметі берген Алла тағаланың мейірімі қандай дәрежеде десеңізші. Өзіндегі 100 мейірімнің бір бөлігін жер бетіне жіберген жаратушының мейірімі шексіз емес пе? Қарапайым мысал. Кез келген мемлекеттің яки мекеменің ішкі тәртібі, заңы болады. Оған көнбей көріңіз, тиісті жаза күтіп тұр. Ал Алла ше, бүкіл әлемнің иесі емес пе? Бәрі оған бойсынады. Жер жүзінде түрлі бұзықты әрекеттер жасалуда. Алайда Алла жазалауға асықпайды. Жаратушы мейірімді болмаса, шариғатқа бойсынбағандарды жер бетінен шығарып тастар еді. Құдай сақтасын. Бұл ертегі емес. Өмірде мұндай оқиғалар көп. Болған жайттан алар ғибрат мол. Себебін білмей қате қадам бастамаңыздар. Кейде байқамай қаламыз. Ата-анамыздың көңілі тірі кезінде тапсақ, қайтқан соң қайғырудан не қайыр, деп кейіпкер өзінің әңгімесін осылай аяқтады.